Ну что ж, давайте начинать церемонию награждения. Вот и подошел к концу, завершению турнир четырехдневный Кубок Казахстана по комбинированной травине. Что хотелось бы сказать? Во-первых, всех гостей рады очень видеть в нашем городе. Приезжайте почаще на наши турниры. Турниров у нас много, вы сами знаете, мы всегда оповещаем. Поздравляю победителей турнира. Ну и заключительное слово хотелось бы предоставить Кусаину Куандуку, группа компании «Горежан», представитель. Я хочу еще раз поздравить всех нас, людей у нас в городе, турнира Кубка Казахстана по бильярду. За эти дни все показали хорошую, красивую, достойную игру. И ТОУК «Горежан» для поддержки и мотивации местного бильярдного спорта учредила несколько тех же призов. Сейчас мы номинантов озвучим. Жумакидеев Куаныш. Это призы. Наш Сапек Агамс учредил призы для наших спортсменов, которые будут достигать с восьмерки. Вот ребята, которые восьмерку достигли, эти призы. Денежный приз 100 тысяч тенге. Кабдулхаир Ернур, город Семей. Тохтасынов Дамиржан, город Семей. Оба получили. Нуржаина Бауржан, город Семей, его нету, мы его вверх не дадим. И еще один участник уехал в командировку, это Умирбеков Актяр. Пять человек города Семей возьмет. Это ваши призы. Конечно, хотелось бы особо отметить, поблагодарить гостей нашего города за достойную, красивую игру. Хочу вам всем пожелать счастливой дороги. Вы увозите не только наши трофеи, но и добрые отношения к вам. Всегда будем вас рады видеть в нашем городе. Спасибо за игру. Заключительное слово Бежана Сергей. Ассаламу алейкум, құрметті спортшылар. Міне, үш күн Семей қаласында бір үлкен, Абай облысында Семей қаласында бір үлкен жарыс өтті. Төрт күн. Өздеріңіз куә болдыңыздар. Керемет қызық ойындар болды. Семей деген өзі бір, ана жолда айтып кеттім, Абай Шәкәрім шыққан, Дәулет Тұрлыханов шыққан бір спорт мекен. Бірінші әуезіміз не, Кубок мейрамдаған. Жаңағы біздің Ернұрға дұлғошы болады. Алматыда жүрсе де Семейдің атын қорған жоқ. Бір кішкене жетпей қалды ерім. Енді осы жерде жетпеген әлем чемпионда чемпион болып алады ала жатсыз. Қуанышқа дұлғошы болады. Бақтиярға дұлғошы болады. Бауыржанға дұлғошы болады. Тәлімжанға дұлғошы болады. Қатырақ Семейдің жетпей қайдамыз. Азаматтар қайтып, қатырақ шапыстарыңдар. Міне өздеріңіз куә болдыңыздар, керемет бір жақсы жарыс өтті. Осы жердегі міне және Сәтбек ағамызға рахмет. Ол мәселе ақшада емес, мәселе көңілде, мәселе осы Семей деген өз Алматыда жүрсе де Семейге деген жүрек соғысы дұрыс. Осы Семейдегі балаларына кішкене бір стимул болсын деп беріп отыр. Соны ақтаңдар енді. Содан кейінгі айтып отырмын, бүгінгі міне өткізіп жатқан главный судьяға дұлғошы болады. Жақсы өткіздіңіз, сізге алла разы болсын. Соны адайымызға дұлғошы болады.
адайым мен Сәтбек ағамыздың осында бүкіл Қазақстан жинап отырған осы жігіттер әр бір бауырымызға дұға шапалақ. Кубок чемпионовты түні бойы ұйықтамай осы Қазақстанымыздың баласы, өзіміздің Қазақстанымыздың туын көтеріп жүрген жігіттер, телевизордан көрген жігітімізді міне бастайын осы семейде көріп отырмыз. Абай облысында армияға дұға шапалақ. Сен енді әлем чемпионы болуға осы, біз осы семейден бата береміз саған, әлем чемпионы бол. Фархат, біздің өзі Фархат өзіміздің бауырымыз, семейлік десек те болады. Семейде қандай жарыс, Фархат қалмайды. Фархат, бала шаға қызығын көр, жүлдені ала бер. Бүгін екінші орын алсаң, келесі жолы бірінші орын аласың. Семейдің жолы ашық, Қазақстан болған сайын осында келе беріңдер. Дұға шапасыңдар. Бұл семейдің әдебиет беріп отырған осындағы үлкен азаматтарға міне Болат ағаға, тағы да үлкен міне Абай ағамызға, міне Азат ағамызға, Жұмағазы, осы семейді бәрі миллиард жақсы көреді. 45-тен арға жоғары жақтан өзіміз, 20-ден жоғары чемпион Қазақстан міне сайлаубектер, соларға дұға шапалақ. Осылар болмаса осы балалардың өсуі жоқ. Осылардың бәрі осылардың артынан ерін өсіп шыққан балалар. Енді міне жарысымыз міне бүгін аяқталып жатыр, керемет жақсы өтті. Сәтті сәт сіздерге, аман есен елдеріңіз оралып, отбасыларыңыз оралып, жақсылықтар, қызықтар осы кездесуге аталарға нәсіп етсін. Дұға шапалақ, рахмет бәрі. Сені сіздерді құшағын жайып күтіп алады. Заключительное слово предоставляется главному судье соревнований Бузурбажаеву Раимжану. Спасибо. Ну вот закончил наш турнир. Пока Академии пирамиды хотелось бы поблагодарить всех участников этого турнира, также призеров, зрителей, сказать всем большое спасибо, также организаторам этого турнира. Ну и всех ждем в следующий раз в городе Павлодаре 13 марта. Спасибо. Спасибо. Ну, наверное, давайте к самому приятному, вручению медали. Диплом за третье место в республиканском турнире по бильярду комбинированной пирамиды Кубок Казахстана награждается Габдулхаир Ернур, город Семей. Обладателем Кубка Казахстана по комбинированной пирамиде 23-го года становится Муцуев Арби, город Алматы. Алтын медальді семейлік президенті Адай бауырымыз Дұға шапалақ. Thank you.
Сергей, сегодня он будет судья, главный судья. Наиглавнейший. Он без перчаток, ёлки. Самый главный судья. Вот сюда, Волок. Вы, Павел, Сергей, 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 Хотелось бы поблагодарить бильярдный клуб «Жаровня», администрацию, девочки, вам спасибо, что были эти 4 дня с нами. Всем гостям желаем благополучно добраться до дома. Всем спасибо, до свидания, до скорых встреч.